Айзан ортаға шақырай. Айза, сәлем. Қайырлы күн, Айдай ханым. Өте әдемісіз, қызыл киім дегенсіз. Иә, бірде сен де қызыл киіп тұрсың. Иә, сізге жарасады, өте әдемі. Қалай күттің ба? Шынын айтайын ба? Иә. Мен ойлап отырдым, ішімнен Нажан Ерке, Назыр Ерке, немесе Баян, Ләззат төртеуінің біреуі шығар деп ойладым. Баян үміткері бар ғой. Қаладым. А, кешірші Баян. Жарайды, үміткер сені таңдады. Өте қуаныштымын. Талаптарың сол қалпы. Дәл сол қалпы. 500 мың теңге, жауапкершілігі мол жігіт. Дайынсың, иә? Дайынмын. Сұрақтарды өзің қой, өйткені сенімен танысуға келді. Ал біз ортаға үміткер шақырайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Есіміңіз кім? Есім Жәнібек болады. Жәнібек, иә? Жасыңыз нешеде? Жасым 25-те. 25-те? Жәнібек, нағыз қазақтың батыры сияқты бой деген қандай шіркін. Бойыңыз қандай сіздің? Бойым 1.92. 1.90. 2. 1.92. Керемет. Немен алысасыз, қайдан келдіңіз, өзіңіз жайлы айтып берсеңіз? Түркістан облысы, Төле би ауданы, Жаңа Тұрмыс ауылында сол жерде дүниеге келдім. Иә. Әке-шешем сонда тұрады қазіргі таңда. Өзіміздің мал шаруашымын айналысады әке-шешем. Фирмамыз бар, өзіміздің кішігірім фазендамыз бар. Өзім осы Алматы қаласындамын қазіргі таңда. Мамандығыңыз? Мамандығым заңгер негізі. Заңгер? Иә, бірақ жеке кәсіппен айналысам. Жеке кәсібіңіз бар? Аха. Алпыс сату, иә? Иә. Небірмен айналысамыз. О, жақсы, жақсы. Неге Айза? Енді... Тік мінезді, мінезі ұнады бірінші. Мінезі ұнады? Да. Потом қылықты қыз, қылығымен. Қылығы тәтті, е? Аха. Жарайды, Айза, баста өзің. Жәнібек, қайырлы күн. Маған келгеніңізге рахмет, көп-көп өте қуанып отырмын. Және де сізге сұрағым бар. Әке-шешеңіз нақты біледі ғой, именно маған келгеніңізді. Вы показывали? Көрсеттіңіз ба мені видеомды көрген шығар? Ұрысқан жерлерімді кезде не деп айтты? Жоқ, әлі көрмеді әке-шешемді. Көрмеді? Жақсы, мені ұрысқан. Енді. Айтпадым әлі. Айтпадыңыз. Өзіңіз қалай ойлайсыз, ұрысқа келін оларға керек па? Білмеймін, қалай қабылдайтын. Айза, керек емес әрине. Керек емес. Сондықтан ұрысқақ болмай сен? Жоқ, ұрысқақ болмай, просто енді ұрысқан видеоларым по-любому көреді ғой, олар рано или поздно. Сол үшін заранее алдын алып қойса деген ойым ғой. Және де өзіңіз сұрақ айтып бересіз ба? Мысалға заңгер деп айттыңыз, да? Болашақта мамандық бойынша жұмыс істейтін ойыңыз бар ма? Адвокатураға бару дегендей мысалға. Жоқ, мен өзім жасап көрген мамандығым бойынша ұнамады просто. Ұнамады? Иә. Yeah. Ұнамаса неге таңдадыңыз ондай мамандықты? Енді сондай болды, таңдау керек болды. Жақсы, жалпы болашақта ближайшы 5 жылға қандай мақсатыңыз бар алға қойған? Алла бұйыртса, мақсаттар, армандар көп, алла бұйыртса, жоспарлар көп алға қойған. Енді арман деген ол бөлек, ал нақты мақсат, жоспар деген бұл мүлдем бөлек дүние, сол үшін айтып берсеңіз, қысқаша болса да. Алла бұйыртса, жоспарлар көп алда. Алла қаласа. Үйленіп бала шаға болу деңізші, 5 жылда. Енді басты. Сол үшін келіп отырып осы жобаға, я, сол үшін. Жалпы үйленуге қашан дайынсыз өзіңіз? Кез келген уақытта, я. Тіпті Айза ұнаса, бір-бірімізге ұнап жатсақ, алла бұйыртса, болашақта, дайынсыз. Я. Үйленуге дайынсыз. Алып қашып кетесіз бе сіз? Мүмкін бе? Жоқ. Сол сұрақ, иә, шынымен Айдай ханым дұрыс қойдыңыз, өйткені менің де қатты интерес маған өзіме қызық, өйткені мен өзім алып қашуға қарсы болғанмын. Қарсымын, қарсы боламын да, және де менің болашақ күйеуім мені алып қашпаса екен деймін. Керісінше, мен ажырасқан болсам да ұзатылып шығуға қарсы емес, өйткені мен отбасымда ата анамды айтады, ұзатылып кетесің, ажырасқан болсаң да все равно достойно лучшего дегендей қылып, сол үшін соған қарсы емессіз ба? Сырға салып келуге, құда түсуге дегендей. Ұялмаймын мен негізінде. Әрине,
ұзатып алуға қарсы емеспін. Жалпы, болашақ... Мен бір сұрақ қойыншы, Жәнібек, Айзанның қызы бар. Аха. Бірден әке боласыз, егер үлінсеңіздер. Енді болашақта бір-бірімізге ұнап жатсақ... Кедергемес ба? Иә, кедергемес деп ойлаймын енді. Ең басы, атынаңыздың хабар бар ма? Өйткені жарайды, сіз қабылдайсыз, қызға әке болам дейсіз. Бірақ атынаңыз қарсы болу мүмкін. Енді көріміз, сөйлесіп, атынаңмен сөйлесіп көрем. Олардың жалпы хабар бар ма? Айзаға келгеніңіз жайлы, бізге келгеніңіз жайлы? Жоқ, хабар. Мүлдем жоқ? Жоқ. Неге айтпадыңыз? Пока айтпадым енді. Бірақ олар көреді, иә? Мүмкін сізді көріп отқан шығар. Может, көріп отқан. Қазір қандай көңілгейде? Қалай ойлайсыз? Айта алмаймын. Күтпей тұрған шығар. Күтпеген жағдай. Жалпы неше ағайындысыз? Жалпы екі інім бар, екі қарындасым бар. Сіз тұңғышсыз ба? Иә, тұңғышым мен. Үйдің үлкені? Иә, үйдің үлкені. Ал, Айза. Болашақта үйленіп жатсақ, әке шешеңізбен бірге тұрамыз ба, немесе бөлек тұрамыз ба? Жоқ, бөлек тұрамыз. Жеке өзіңіз үйіңіз бар ма сонда? Иә. Жақсы. Жалпы болашақ әйеліңізге қандай талаптар бар сіздің жақтан? Бір ограничение, там требование дегендей. Қысқа кимесін, басына орамал тастамасын дегендей. Иә. Главное, қысқа кимесе, басына орамал тағып жүрсе, и әке-шешемнің көңілін тапса, әке-шешеміне ойынан шықса, әке-шешемнің главное, сол ғой главное. Түсінікті. Рахмет. Маған сұрақтары болса? Иә. Ендеше қазір шыға кезек берейік. Дәурен. Осы салтта сүрген кезде негізі көп қыздар ойлайды, осы орамал тағу абырой ма, абырой емес па деген сияқты. Негізі орамал тағу деген ол знак. Көшеде тағып жүрсең де, үйде тағып жүрсең де, бұл қыздың күйеуі бар деген белгі болып білінеді, негізі орамал деген. Сол себепті тағады. Бұл жерде салтта сүрге келсек, салтта сүрді салынған дұрыс деп ойлаймын өзім жалпы. Жаңында азаматтық неке деп отыр ғой. Жандос айтып отырды мысалы, Роза қорқпа дейді, бұл жерде Жандос сен қорқу керексің, өйткені сен Розаның үйіне баратысында ертең сен Роза қуы жері мүмкін, соған дайын болу керексің. Және де, машинаңыз бар ма? Жоқ, қазір жоқ. Айлық 500 мың бар ма? Иә, енді әр қалай саудада енді білесің ғой. Иә, дұрыс қой. Жерлес екенсің, қуаныштымын өте. Енді өзің танысып, бөлісіп болғаннан кейін енді әкешің айтасың деген ойдамын. Негізі сен ойын жалпы Айзамен бірінші өзім танысып көріп, одан кейін айтсам ба деген ой болған сияқты. Иә, сондай ой болды. Иә. Өте дұрыс айтасың. Тек сәттілік саған. Өркен, рахмет. Бағанан бер көтеріп отыр. Иә, Жәнібек деп қой. Иә, есіп тұр. Жәнібек, қош келдіңіз. Мен қазақтың нағыз жігіті, иә. Жаңа Айзаға сұрақ қойып жатыр ғой. Кейін жаңағы ұрысқақ келінге қалай қарайсыз деген сияқты, мына жақта білмеймін, шанс жоқ сияқты ұрысқақ келін болуға, иә, қарап тұрсаң мүлде шанс жоқ. Жаңа кіріп келгенде анау шымылдықтың жоғарысында бір көріп қоя ма деп бәріміз шошып кеттік. Және бір сұрақ қойғым келген, сіздің жаңағы бұрын соңды арақатынас болды ма сізде? Болса немен аяқталды деген сияқты, қалай? Иә, енді болды арақатынас, бірақ андай серьезный жағдайлар болған жоқ, енді былай серьезный. Не себепті айырылсыңыздар деген? Енді әртүрлі жағдайлар болды енді. Бірақ рет болды, иә, өмірімізде? Иә, бір рет болды, иә. Түсінікті. Келесі сұрақ, Айгерім. Басыңа түсіп кетті ма, не болды микрофон? Сәлеметсіз бе, мен Айза туралы айтып кетейін деп едім. Мында Айзаның ең жақын құрбысы мен деп айта аламын. Айза сыртқы келбеті енді сірә әдемі, сол үшін де келіп отқан шығарсыз бір жағынан. Мінезі вообще керемет Айзаның. Сырттан ба тентек болып көрінгенмен, Айзаға бір нақты бір осылай істеші десең, Айза істейді, сөзіңді жерге тастамайды. Күйеуінің анық солай істейді, даже мен подругасының айтқан солай істейді. Енді мен негізі сізге сұрағым бар еді. Болған қыз деп айтамын ба? Бышаяңыз не үшін жүрмей қалдыңыз? Оны сұрады ғой Өркен. Өркен сұрап қой. Мәссаған. Есту керек еді. Айгерім, қайда жүрсің сен? Жарайды. Экспо не дейді екен? Окей, мен сұрағым мындай еді. Жаңа сіз айттыңыз ғой, типа сұрады сізден қатысушы Өркеден. Айтты, сіз оның ананың үйіне апарасыз ба, или жеке өзінің үйіңізге апарасыз ба? Сіз өте дұрыс айттыңыз, иә, өзінің үйіңізге апарамын деп. Просто біздің арамызда қатысушы бізге емейді, Жандос дегенде әйелінің үйіне баратын мысалы ретінде. Менің ойымша Жандос келетін шығар орамалды, анық қыз емес.
Жандосқа тиісіп жатыр. Енді әрине бірінші әке-шешемді апарып таныстырам, көрсетем. Той болады дегенде кетеді. Бұл біздің арамызда келін болып отқан осы қыз ғой. Бұл жерде айта кетсем болады. Бұл жерде ешкім келін болып отқан жоқ. Екі арада келісіп болып отқан дүние экспо. Соны қой, мен сен сияқты орамал таққанмын бір үйіне барып қызына. Орамал таққанымды көрсетші құдай ау. Ойбай қойшы. Жарайды, ұрыспай қойыңдар, я, жігіттер. Я. Келесі сұрақты Нұржан қойсын. Окей, окей, деп қойыңыз. Нема, мен айтамын да, Айзан айтамын да. Айзан айтамын да, алып қашса не болар екен, деймін, такси водителді қылқындырып болсын, терезе шағып болсын, шық бүтін жар жолды. Еле барған жерін айналайын да, қызыңды алып көрсін дейді жер. Соңғы кезде көп қалжыңдап жүрсіз негіз сіз? Жоқ, иә, просто енді сондай әдетім бар енді, деп па? Сонымен Нұржан, сұрағым сол, алып қашсын. Қазір сұрағыңыз дайындаңыз, тұра тұрыңыз, жарнамадан кейін қоясыз, алыстамаңыз. Жалғастырамыз. Нұржан, сонымен сұрағың бар ма? Сұрағымнан бұрын негізі Айдос айтамын да, Айдос негізі дұрыс деді деп бір шетін алып қашқанша. Содан мен де ойланып қалдым, сол кімді алып қашсам мына жерде, Жанерке ма или Диана ма деген. Жоқ, қалжың ғой, қалжың. Сұрағым просто жалпы қысқаша айтасаңыз, иә жоқ, дұрыс дұрыс емес деп алып қашу жалпы дұрыс па, бұрыс па сіздің ойыңызша қалай? Мен негізі екі жас бір бірімен келісіп жатса, неге алып қашпасқа? Келісіммен болса. Иә, келісіммен болса. Негізі сырға салып алып кеткен дұрыс деп ойлаймын, мен ұзатып, иә, сол дұрыс деп ойлаймын. Дұрыс ой. Жанерке, Жанерке, қош келдіңіз. Айза, енді біз феминизмді қолдайтын қыздардың бірі ғой. Сіздің ойыңызша қалай ер азамат пен әйелдің құқығы деңгейі бір ма? Енді негізі ер адам кішкене жоғары тұру керек әйел адамнан деп ойлаймын, өзім ойым енді. Дұрыс айтасыз, және бұл пікірден ұялмаңыз. Иә, ол шариғат бойынша да солай өзі. Олай болу керек. Ер адам кішкене бір саты жоғары тұру керек әйел адамнан. Ау, Айза. Негізіне жұрттардың көбісі айтады, сен феминисткасын дейді, феминисткамын, иә, бірақ жұрттардың көбісі феминизм нақты айтып келгенде не екенін білмейді да. Феминизм деген ер азаматпен бірге бірдей болу емес, керісінше феминизм деген ер азаматтың әйеліне қол көтермеуі, жалпы қол көтермеуі деген басты не ғой, және де қоғамда жұмыс істеп шығу құқығына айырмау деген ғой, негізінде феминизм былай айтқанда. Көбісі ойлайды, сенде бірдей боласың, мен бірдей болмаймын. Керісінше ер азаматым жоғары болады, мен бірақ менің құқықтарымды не істемесе екен деймін да, вообще мне прав болмаса екен деп қалаймын да. Сол ғой феминизм деген негізінде. Түсінікті. Айза, ашамыз ба шымылдықты? Ашайық. Ашайық. Бойы та алмай қалдым. Бой ұзын екен, үстіне қарап қоямын. Бойы өте ұзын екен, иә. Жалпы қазақтың батырлары кезінде ұзын болған ғой, ата бабаларымыз мықты болған, сол үшін де жақсы, күшті. Рахмет келгеніңізге. Ал тіл байланды, Дәурен. Осы феминизм мәселесі негізі Түркменстанда көп әйелдер өздерін сатысын жоғары көтеріп алғандықтан қазір Түркменстан халықтары өз әйелдерін машина айдаудан шектеп жатыр деген естідім де, өте қуаныштымын сол жағынан. Негізі әйел адам өзінің правасын всегда білсе, феминистка ма феминистка емес оған қарамайды, күйеуінен иіліп жүрсе мүлде жақсы. Ал иілген әйелді ешқашан да ер адам ұрмайды негізінде, шынын айтқан кезде. Ал былай мысалы өзінің мәртебесін жоғары көтеріп, мысалы қонақтар келген кезде жақтырмай отқан әйелді ешкім жақтырмайды, тоже сол феминизмге келіп, жаңа өзің айтқандай сондай жағдай болуы мүмкін. Және де феминистер шыққан кезде, забастовка шыққан кезде наше право равны с мужчинами дейді. Десе равны болса постоянно айтамын, екеуіңде де бірдей болу керек, ақшаларың да дүниелерің де, сол кезде феминизмді мен де қолдайтын шығармын сол кезде.
расын айтайын. Неге дәл Айзаға бұны айтып отырсың, Дәурен? Жаңа айтқанына байтып отырмын да, өйткені феминизм деген әйел адамға қол көтермеу деп отыр да, феминизм деген ондай емес, өйткені забастовка шыққан кезде олар постоянно айтады, наше право равны с мужчинами деп айтады, постоянно айтады. Ты меня плохо услышал, по-моему, да? Сол себепті айтып отырмын қазір. Ты плохо меня слышал? Мен саған айттым. Мен саған ішта кетіп отқан жоқ, мен жалпы феминизм деген ұғымды айтып отырмын мен. Сен болмайды, мен феминизм деген қолдағаным тек қана ер азаматтың әйелін ұрмауға және жұмысқа шыққанын қолдасын дегенім тек қана сол феминизм деген. Ал сен дұрыс түсінбей Жаңадан бері айтып отыр ғой, Дәурен Копенгагенде, иә. Ағырке, тұра тұр. Қазір бізде тағы да бір жақсы жаңалық. Тікелей байланысқа Айдос шықты деп жатыр. Бека. Түх, жақсы болды ғой. О, Айдос. Қалың қалай? Тоқтап қалды ма не болдыңыз? Созақта интернет ұстай ма өзі? Айдос! Не істеп отырсыңдар? Тоқтап қалды, тоқтап қалды. YouTube қатып қалды. Ал біраздан кейін қайтадан байланысқа тырысайық. Рахмет, Бека. Жалпы қатысушылар дайын болыңдар, үміткерлер де дайын болсын. Кез келген уақытта тоқтатып, осылай хабарласамыз. Сұрақ қойып отқан адамда дайын болсын дейсіз ғой. Мынандай да, мысалы жаңа айтып жатыр ғой, феминизм деген ұғым, иә, біздің неміз, правамыз, құқығымыз ер азаматтармен бірдей болу керек. Ол қайда? Ол қоғамда. Мысалы 8 март күні Копенгагенде, иә, не болды ғой, забастовка болды ғой, ең алғаш тұңғыш рет әлем бойынша. Ол ер азаматтарға не үшін жаңағы әйелдер қарсы шықты сол кезде? Себебі әйелдер пенсияға ер азаматтардан кейін шығатын болды. Әйелдер жалақыны ер азаматтардан аз алатын болды. Мысалы, бәрібір олардың көп жұмыс істесе де аз зарплата алатын болды. Соған ғана қарсы шықты. Әйел азамат пен ер азаматтың ролі қоғамда тең болсын деп. Сен қоғам мен отбасын шатастырма. Әр әйел азаматы, мысалы, Айзада білет, әйел адам ер азаматтың қисық қабырғасынан жаратылған және соның жанында жүреді және де соған бағынады әрдайым. Кез келген мен ондай, мен мұндаймын деп тұрған қыз балада ер азаматқа бағынады. Бағындыра білген ер азаматқа кез келген қыз бағынады. Сондықтан да сен айтпаш, Дәурен, қажды рас айтасын, ондай болса, қыздар нететін болса, жаңағы айтады ғой, бұл машинасы бар жігітке қарайтын болса, өздерінде машина мініңдер, 5000 зарплатасы бар болатын болса, сендерде 5000 зарабатывать етулерің керек деп. Қыз ол айтсын, пожалуйста, ер азаматтар табу керек, неге ол? Енді сол кезде право бірдей болмай ма енді? Право, ол жағында емес. Өткенде Бағлан ағамызды айтып кетті, әйел адам қабырғадан жаратылған, оны түзейім деп қатты қинасаң сынып қалады деп, дұрыс па? Жарайды, екеуміз мысалы елестетікші, екеуміз банкте жұмыс істейміз, иә? Екеуміз бірге отырмыз, екеуміз де менеджер болып жұмыс жасаймыз, бірақ мен сенен көп жұмыс жасаймын, бірақ мен сенен аз жалақы аламын. Сондай мағынада айтып тұр қоғамда теңдігі. Үйде теңдікті айтып тұрған жоқ ол кезде. Біздің аналарымыз неге шықты забастовкаға? Тек сондай мағынада ғана шықты. Жоқ, қателеспе, біздің анамыз шықпаған, мен лично мамам завостовке шықпаған, өйткені әкем тыңдаған ол кісі. Сен өзің ойлашы, мысалы сенің қарындасың жұмыс жасайды, иә? Қарындасым жұмыс жасаса өзіне. Тыңдашы, сенің қарындасың жұмыс жасайды, лайықты жұмысын қатын болып қызбен ұрысып отқаның сенің. Қазір, иә, сен де ойлайсың, кейде сен былай ойлайтын сияқтысың. Ер азамат пен әйел азаматтың құқығы тең. Мысалы маған қыз бала ұрысатын болса, мен де оған дәл солай ұрысым керек деген ой кететін сияқты сенің басыңда. Басында емес, ол өмірде сондай негізі. Дәл қазір сол неңді көрсе дәл қазір мен сенімен ұрысып жатқан жоқпын, мен саған түсіндіруге тырысып жатырмын, ал сен түсініп жатқан жоқсың. Бұл менде стоп нетін, бес коммент и все. Жатқан жоқсың бұл жерде. Қоғамда, дәл қазір қоғамда отырмыз біз. Екеуміздің құқығымыз тең. Мен сенің әйелің емеспін, мен сенің басқаң емеспін. Дәл қазір екеуміз құқығымыз тең. Айза, мен де сенің құқығың тең. Сондықтан қажды рас олай айта бермеш. Мен қажды рас сен маған сөйлеп отырмын. Феминизм деген? Ұғымын түсінбей жүр бұл. Негізі отбасындағы емес, қоғамдағы әйелдердің құқықтарын қорғау деп жатыр ғой. Кішкене арасында миды қосып, сәл арасында ойланып деген сияқты. Бұл жерде қазір артып кетіп жатыр. Ақырке, миды қосып деп ер адамға айтуға болмайды. Ер адам қашан да ақылды болу керек. Ер адамды мақтасаң, одан әрі жақсы болуға тырысады. Ақылыңды қос, сен ақымақсың десең, онда ер адамға ештеңе болмайды. Тек қана саған жаман сөз келеді. Түсініп тұрмын, сен де дұрыссың, сен де дұрыс айтып отырсың. Ер адамды сыйламайсың деп ойлап қалуы мүмкін халық. Айза. Ау.
Айта ғой. Я мен жына айтқым келді. Шынымен ағыркен айтқан дұрыс. Менің феминизмді қолдайым дегенім отбасымда емес, а жалпы қоғамда феминизмді қолдаймын. Өйткені енді шынымен де түсінет адам түсінет, түсінбей адам түсінбейді. Мысалы, Дәурен түсінбей отырған сияқты, да? Мен күйге шыққаннан кейін, біздің мақсат феминизмді дәріптеу емес, біздің мақсат махаббатты дәріптеу. Таныстықты кәдімгідей осы жерде әдемілеп жалғастыру. Танысасың ба? Я сразу барамыз. Керемет. Өйткені қазір пікір талас болып кетейін деп тұр. Одан да өзара отырып, әңгімелесіп, шай ішіп, танысып алыңдар. Шығарыпсыңдар. Айза сырласуға кетті.